Қала маңындағы прибрежный ауылынан 1500 текше метр қар шығарылды. Тағы 5000 текше метрін шығару керек. Ауылды тазалауға 4 техника тартылған. Ауыл әкімі Дәурен Рамазановтың айтуынша, ауылдың кейбір көшелерін су басу қаупы бар. Бұл жердің жері су сіңіп кетеді. Ондай көп тұрмайды. Мынау ең бізде су басатын 4 көше бар. Енді су келетін болса, да, 4 көші, аттарымыз Советский, Шаймерденова, Жаңа жол, Жастар деген. Сол основной сол көшелердің қарлары қазір бірінші рет шығарылып. Қар шығаруға 8 миллион қаражат бөлінді, аренда техникаға 3 миллион, әкбал шығалуға 5 миллион ақша қаражат бөлінді облысын. Снег помогают нам убирать. Ауылдың қары жылда шығарылады. Біз есік алдын күреп, қарды сыртқа шығарып қоямыз. Жұмысшылар сол қарды жолды тазалап жүріп алып кетеді. Біздің көшені су басу қаупі бар. Бірақ бәрі ойдағыдай болады деген ойдамын. Келес ауыл Тепличный. Ауылда 700-ден аса адам тұрады. 18 көше бар. Бұл елді мекеннен 4000 текше метр қар шығарылған. Әлі 12000 тазалау керек. Аягөз Сумағылова Тепличныйда 2017-ден бері тұрады. Айтуынша, көктемге дайындық қызу жүріп жатыр. Постоянно келіп тазалап жинап тұрады. Наводнение ол содан кейін 17 жылдан бері болған жоқ. Вообще мына жерде су тұрмайды көбінде. Вовремя вывозить этот қарды жылда. Сондай ақ ауылда суға қарсы қорған болатын құм толы қаптар әзірленіп жатыр. 13 мың қап алынды. Қазір кішкене жылынғаннан кейін сол қаптар толтырып, даярлап қоямыз. Су тасқыны келетін болса, сол қаптармен валды қойып көтеруге. Облыстан бюджет бөлінген 8 миллион, 4 миллион Тепличныйға қарына, 4 миллион Прибрежныйдың қарына. Екі ауылды қоса санағанда осы уақытқа дейін 6500 текше метр қар сыртқа төгілді. Бұл жұмыс алдағы уақытта да қызу қарқынмен жалғасын табады. Мадина Қаби, Шернес Иманов, МТРК.